Сәлем, достар! Біз бүгін мына жақта жаман жел болып жатыр, короче. Өзімен өзі жел болып жатыр. Бүгін Шымкентте тұрамыз, жел болып жатыр, жаман жел болып жатыр. Бүгін шілденің 10-ы, жаттап алыңыздар, шілденің 10-ы. Таразда қандай боран болып жатыр, Алматыда қандай боран болып жатыр, жазып кетіңіздер. Тараз, Алматыда жаңбыр жауып жатыр ма, жазып кете салыңыздар, өйткені болады сондай заттар. Алматыда, походу, жаңбыр жауып жатыр ау деймін. Бишкекте де жаңбыр жауып жатыр ма, айтып кетіңіздер. Қырғыздар мені көріп жатса, лайк, комментарий, барлығын басып кетіңіздер. Ал Таразда бізбен бірдей погода болып жатқан шығар. Ауылдарда енді қатты жел болып жатқан жоқ, бізде жаман жел болып жатыр. Достар, тоқтап қалды ма жел, сондай. Короче, есіктің алдында ана бұлтты көрдіңіздер ма, аппақ сол жер? Короче, ана не ғой, не ғой, ана бұлтты көрдіңіздер ма, достар? Сол Алматы жақ қой. Сол Алматыда, походу, жаңбыр жауып жатыр деп ойлаймын. Әли, бұны ше, мектепке барып көре аласың Алматы жақта, білесің ба? Достар, осыған қарай ауа райын айтқым деген, айтқым келген мен негізінде. Достар, жаман жел болып жатыр, короче, суық. Бүгін от 29 градус болып тұр ғой, короче, достар. Ал Алматы жақта 20 градус болып тұр. Йо, сол деген суық болып жатыр. Мә, жаз. Алматының желі бізге келіп жатыр ғой. Иә, Алматының суығы бізге келіп жатыр, короче, достар. Қараңыздар, Алматы жақта жаңбыр жауады, ал біз жақта жел болады, көрдіңіздер ма? Бізде жаңбыр жаумайды. Бұлттың барлығы, достар, Алматыға кетіп жатыр ғой, сол үшін Алматыда жаңбыр жауады. Ал, достар, не істейміз? Ауа райына қарай не істей аламыз? Дала суық болып жатыр. Сіздер кім Шымкентте тұрады, жазып кетіңіздер комментарияға. Лайк, комментарий, тіркеліп, барлығын басып кетіңіздер. Ал Алматыда тұратындар бар ма, достар? Алматыда тұратындар бар шығар подписчиктерімде, иә? Таразда тұратындар бар ма, жазып кете салыңыздар. Екі қалада кім тұрады екен? Ал, достар, мектеп жаққа барып көру керек ана бұлттарды, или көрінбейді. Йо, достар, өте суық ауа райы болып жатыр. Ал осыған қарай видеоны айтайын дегенмін, енді видео аяқталып жатыр. Давайте, достар, давайте. Ема, айым келді. Айым келді, достар, айым, айым келді, достар. Е, анау шақ қой айымға, иә? Жоқ. Ал, достар, міне, ауа райы значит көк бұлтты. Короче, ана ақ бұлтты көрдіңіздер ма? Неде дейді? Ема, бұлтқа дейін көрінеді ғой. Соны көрдіңіздер ма? Сол жақта жаңбыр жауып жатыр. Короче, достар, осыған қарай видеоны айтқым келген. Енді енді қызықты влог шықпайтын болады. Қаш арашақ. Достар, сол бұлтты көрдіңіздер ма? Сол жақта жаңбыр жауып жатыр. Конечно, қалай жаңбыр жаумайды, айтыңдаршы, достар? Қалай жаңбыр жаумайды ол жақта, Алматы жақта? Біз жақта не үшін жаңбыр жаумады, соны жазып кете салыңыздар. Мына аппақ бұлт, сосын қара бұлт қосылып кеткен. Алматы жақта сондай бұлт көрін. Алматыға барып көргенмін бір рет, бір рет тек, екі рет па, бір рет па барып көргенмін, короче. Сұлтан Алматыға бір рет барған, достар. Иә, барғанмын. Ана бұлт деген жаман болып тұр енді. Астанаға кім барған? Астанаға кім барған, жазып кете салыңыздар, жазып кете салыңыздар. Сұлтан, сен Көк Көктөбеге барғансың, иә? Жоқ, бармағам, тек бір үйде тойға барғам, сондай болды тек. Қараңыздар, нашет деген дым болып тұрған жоқ, иә, ашық аспан, ашық. Ал Алматы жақта деген аспан ашық емес. Короче, айтайын, аспан ашық емес, натуре айтамын, аспан ашық емес ол жақта. Енді ол жақта жаман жаңбыр құйып жатыр дейді, 20 градус болып жатыр дейді. Түнімен түнге дейін 9-10 градусқа дейін жетеді дейді ғой. Йо, сол деген суық қой. Жазда ондай градусты көрмейсің ғой. Йо, баяғыда айтқан мамам, мамырдың өзінде қар жауады деп. Йо, шын екен ғой сол. Дала суық болғанымен, суық болады екен ғой, достар, иә? Иә, Әли, суық болады екен ғой шынымен. Ана бұлт деген жаман болып тұр енді. Достар, бүгін сіздерге осындай айнап видео түсіріп жатырмық. Иә, сол үшін лайк басып кетіңіздерші. Сіздер үшін айтып отыр ғой ескертуін. Ертең барлығы қандай болады, көреміз. Ертең де суық болуы Ертең, мүмкін. достар, Roblox екінші часть шығады. Иә, ертең шығады Roblox екінші часть. Сол үшін лайк пытырлатып. Бүгін түсіреміз, ертең саламыз ғой, достар. Иә, мә, ана бұлтты до конца Алматыға барып көргім келіп тұр. Алматыда не болып жатыр екен? Жаңбыр жауып жатыр ма, не болып жатыр екен? Короче, ол бұлттар кетіп жатыр ары қарай, достар. Достар, ал бүгін біз Видеоны аяқтаймыз. Ал кеттік, достар, былай әлі жатсай. аяқтамаймыз, достар. Иә, мынау ескертуін әлі аяқтамаймыз, аяқтамаймыз әлі. Не, айым, айым мына жақта ойнап жатыр. Иә. Тастармен. Ей, бұл тек бұл ауа райын айтатын видео ғой. Ондай көрсетпейді, ауа райын айтады. Бүгін суық болып тұр, қараңыздар. Достар, не істейміз өзі? Иә, ертең Roblox шығады, короче. Лайк, комментарий бас кетіңдер. Ана бұлтқа қазір былай көрсетемін, достар, былай көрсетемін. Күте тұрыңдар, күте тұрыңдар. Қай жерден көруге болады бұны? Қай жерден көруге болады бұны? Ана жақтан, ана жақта бір бұлт бар ше, ана жақта бір бұлт бар. Йо, болды, баратыр сол Алматыға, Палматыға деген сияқты. Міне, талымыз деген күшті болып тұр. Ал, достар, мына жақта, йо, көрінеді екен. Мына жақта жаман көрінеді. Батып баратыр, короче, бұл Алматыдан ары қарай батып жатыр. Короче, Алматыда жай жел болып жатқан шығар, достар. Иә, Алматыда тұрғандар лайк, комментарий басып кетіңдер. Шымкент сила десеңдерші, иә, Алматыдан қарағанда. Мына ауа райы деген жаман болып кетті уже. Ана бұлтқа барғым кеп тұр ше. Крышадан қарасаң ше, ана бұлтқа, е, барлығы көрінеді ғой, қай жерде бұлттар екен. Е, бірақ крышаға шығудың өзін айтсайшы. Мынандайдың өзіне шықсаң, кайф қой. Мынандай дуалдың төбесіне тұрып алсаң, короче, көрсең, е, ма, көрінеді ғой. Ана бұлттар қалай батып жатқаны көрінеді, барлығы көрінеді. Кешке қарай видео шыға ма, білмеймін. Короче, мына ауа райы деген жаман болып жатыр Алматыда, құдай сақтасын. Жаман жаңбыр жауып жатыр ше Алматыда ше. Алматыда тұрмаймыз бірақ ше, біз Шымкентте тұрамыз. Ана жақта бір бұлт бар, тек бұлт. Тек Алматыда бұлттар көк аспан емес, тек жаңбыр жауып жатыр ғой. Ё-моё, о, достар, анан қараңдар. Ё, ё, ана бұлт деген, уф, жаман болды, жаман болды. Ай, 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 батып отыр, иә. Почти видеодан қарасақ, батпағандай көрінеді. Ал видеоны аяқтайық, достар. Ал видеоны аяқтайық, достар. Ал видеоны аяқтаймыз. Давайте, достар, сау саламат болыңдар. Келесі бөлімде кездескенше, келесі видеода кездесеміз. Всем пока, достар. Давайте, достар, қошеметтеп қоямыз. Пока. Пока. Тоқта. Пока. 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 Ей, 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 былай, былай істеп жіберейін да. Пока. Ай, күш. Ал, достар, видео аяқталады. Давайте, сау саламат болыңдар. Давайте, достар, сау саламат болыңдар. Давайте, достар, келесі видеода кездескенше.